Сәлем, достар, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Маки. Және де, достар, бүгінгі видеода біз осындай ойынды ойнаймыз. Және де мен осындай қуыршақтар сататын жерге жұмысқа тұрдым. Міне, осы жерде жұмыс жасаймын и мен күзетіп, көп нәрселерді істейтін боламын. Вот мынандай қуыршақтар бар. Вот так, кетейік мына жақта енді. Мына барамыз. Мына жақта, достар, менің әріптестерім, мен сияқты ойнайтындар өте көп. Мына жақта еще фонарик жағып алсақ болады, достар. Так, достар, мыналар қай жаққа кетті? Жүрсеңдерші. Мен, достар, фонаригімнің батареясы бұзылып қалуы мүмкін. Жүрсеңдерші. Короче, мынаны басамыз. Ой, басып тұрамыз. Оля, достар. Енді қатып қалдық қой біз. Потом бірдеңке істейміз, короче, қазір. Есікті ашайық. Мына жер, ой. Мына жер бізде ашылыпты. Мына қараңыздар. Ойбай, достар. Мына істейді. А. Болды, достар, өттім. Так, енді біздің жұмысымыз өте қиын, бірақ айлығымыз өте көп, достар. Сол үшін біз осы жерде жұмыс жасаймыз. И, короче, ребята, осы жерде жұмыс жасаймыз. Айлығымыз осы жерде бізде 1 миллион теңге. Менің уже әріптестерім, мына жақтағы жұмыстағылар, адамдар, менімен бірге жұмыс жасайтындар уже кетіп қалды. Мен қазір тез жұмысымды атқаруым керек, уже түн болып кетті. Бұл жерде біз ұзақ уақыт жүреміз еще, достар. Так, достар, қиын осындай жұмыс екен. Так, барайық, барайық. Достар, енді осылай қуыршақтар. Өлә, мынау дәу ғой. Мынау кім, ей? Осындай дәу бір адам, как будто такая. Ема, достар, мына жақта, короче, бірнекенің дауысы шығып жатыр. Не знаю, короче, бар ғой. Мама! Мынау не, достар? Е-мое, мен артымнан келе жатыр, достар. Вроде бы. Хоррор ойын деген осы екен, достар. Ой, мен неужели жолды почти таптым енді? О, достар, неужели таптым? Мына жүгірейік. Go, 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 go. Мә, анау адам деген тез жүгіреді, мен күтсе болады ғой. Ой, е-мое, түсіп қалдым. Мә, мынау дәу болып көрінеді, құрышты екен ғой. Ну, дәу бір, как будто такая басқаша болып көрінеді, достар. Мына жақтан қорқып қалып жатырмын, достар. Мына жаққа міне алмай жатырмын, короче. А, болды, міндім. Так, мына жақта не істейді? Вроде бы мына жақтан өтеді, да? Короче, фонарик жағамыз. Или фонарик өшіре салайық, керек емес. Ой, простите, достар. Бүйту керек, короче, бізге. Ей, жүрші, жүрші. Тұрамыз да, бүйтіп, бүйтіп барамыз да, бүйтіп, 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 бүйтіп барамыз да, бүйтіп. Достар, өттім. Мына жақта не істейді екен? Так, дауысын көбейтейік. Окома көте вроде бы. Достар. Короче, мына жерде мен мына бірдеңке басып қойдым. Содан соң мынандай шығып жатыр. Блин, енді болды, достар, қашамыз. Мынандай бірдеңке кіріп көрін керек емес. Выход. Так. Мына жерден істейді екен. Так, достар, мынандай лазер. Түсініксіз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, осыны түсініксіз бір. Өлә, достар, өліп қалдым. Короче, ладно, басынан өте саламыз. Мына жарық қылып қойса болады ғой, достар, иә. Мә. Қалай сонда, достар? Астынан өте ма, төбесінен өте ма, дым түсінбедім. Былай и так, мына жақтан өтеміз былай, мына жақта астынан өтеміз, мына жақта мына жерден секіріп өтеміз да. Енді мына жақта вроде бы бүйтіп өте берейік, иә. Так, енді мына жақта не істейді? Нажмите дейік. Ема, достар, төбеге көтеріп жатыр. Короче, дауыс естіліп тұр ғой, иә, достар. Төбеге, короче, көтеріп көтереді. Короче, міне, смешная игра дейді. Не істейді бұл жерде? Выглядит как игра. Болды, достар, ойын ойнайды екен. Пожалуйста, подождите дейді, күте тұрыңыз дейді. Езіп жатыр, поэтому мен қаша алмай жатырмын мына жақтан. Езіп жатыр, езіп жатыр, даже не знаю, достар, болмайды. Короче, мынау, короче, мен қақта тұрамын. Бірінші сол жақтан бастайды, арам, иә. Қараңыздар, коняха келеді, маған келеді ғой. Білемін ма мен оны? Айттым ғой, білдім ғой, достар. Вот поэтому он такой. Енді қазір келеді, көрдіңіздер ма? Ана жақты бұзып алып келсе болады ғой. Бірінші сол жақты бұзып алмай ма? Қандай қандай қойып қойған, достар, мына жаққа. Ойнамай ақ қою керек екен. Та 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 та, ема, езеді мені қазір. Давай, 7 секунд шыдашы, Мақпал. Төрт, үш, екі, бір. О, достар, неужели шыдадым? Уф, достар, шыдадым ау әйтеуір. Сырғанаймыз, сырғанаймыз, сырғанаймыз. Болды, достар. Мынаны бассамыз, ашылады екен. Фонарь жағып алайық. Мой фонарик дейді. Достар, мына жер қорқынышты. Мама, достар, қазір бір алдымнан шығатын сияқты. Че то андай қорқынышты. Ема, достар, мама, артымнан құлап жатыр мынау. Капец, достар, құлап жатыр мынау. Менің артымнан ұстап алатын сияқты ше. Да, достар, берілетін сияқтымын мен, потому что қазір мына жер капец қорқынышты же, и мені вот именно ұстап алады деп ойлаймын. Ема, ема, давай, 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 тез, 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 тез. Ей, болды, достар. Не істейді? Қой, достар. А, мына жаққа мінеміз. Ой, достар, жарысамыз да. Так, жарыспайды екенбіз ғой, мына жаққа айдайды екенбіз ғой. Күшті, достар. Ойбай, достар, мен негізі бұндайды айдалауды қатты білмеймін негізі, поэтому сөкпейміз, достар. Өлә, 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 құлап қалмайық, достар. Так, ары қарай бүйтіп жүре береді екенбіз. Мына жердің бәрі лава просто, достар. Ойбай, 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 құлап қалмайық, достар. Уф, достар, неужели болдық? Енді адам қалай түсеміз? А, болды. Так, енді төбеге мінеміз. Өлә, артынан құлап жатыр біреу, иә? Нет, білмеймін, бірдеңке не қылған сияқты болды, құлаған сияқты. Смешная игра дейді. Давай, что делает вот бұл жерде? Өлә, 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 өлә. Мені қуалап жатыр, достар. Уф, достар, ладно, енді қазір қайтадан баса саламыз. Мына ыңғайсыз екен просто, достар. Артынан қуалап жатыр ғой, короче. А. Достар, маған жетейін деп қалды. Давай, тез, давай, давай, давай. Мә, достар, ұстап алды. Той бір. Анау жай жүрсе болады хотя бы. Или мен қатты тез қойып қою керек. Аны білмеймін, мына жер түсініксіз. Короче. Поэтому вроде видеоны аяқтаймын. Қазір өте аламын ба, білмеймін енді. Соңғы попыткамызды көрейікші хотя бы. Ну да, бір андай да бір түрлі, короче. Өздеріңіз көріп отырсыздар ғой енді. Мынау да маған бір тез жетіп алады еще ше. Көрдіңіздер ма, ұстап ала береді. Поэтому мен осымен видеомды аяқтаймын. Всем пока!